түркия сирияның Идли провинциясына қосымша әскер жібереді мұны осы елдің сыртқы істер министрі мевлют чашоғлы мәлімдеді оның сөзінше түрік сарбаздар мен ресей әскерлері оппозиция қолындағы идлип пен үкімет қарамағындағы аудандар ортасында патруль жүргізіп екі жақтың соғысуына жол бермейді бүгінде бұл майдан шебінде түріктің 12 бақылау бекеті тұр айта келсек, осыған дейін президент реджеп тайып ердоған мен кремль басшысы владимир путин идлипте соғысы аймақ құруға келісіп сирия армия бұл провинцияны қайтару жоспарына тосқауыл қойды өйткені ол жанжал басталатын болса түркияға миллиондаған босқын қашып барар еді